Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы цифрлық технологияны қолдану арқылы сабақтарды жобалау деп аталады. Дәрісте біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол сабақты ұйымдастыру формалары цифрлық технологияны қолдану арқылы сабақты жобалау. Біріншіден, білім берудегі электрондық басылымдар ресурсына толық талдау жүргізіледі. Мәліметтің басты қағидасының позициялары мен осы ресурсты қолдану тиімділігі әртүрлі бағыттарда істейтін жұмыстың түрлерін өткізуді болжайды. Оларды өткізу әдістемесі анықталады және оқу барысында осы ресурстары бар жұмыстың негізгі түрлері жобаланады. Екіншіден, оқушылардың компьютермен жұмыс жасауын санитарлық нормалары есепке алынады. Бірінші сынып оқушыларына 10 минут, 2 мен 5-ші сынып аралығы 15 минуттан аспайтын, 6-7 сыныпта 20 минут, 8-10 сыныпта 25 минут компьютерде жұмыс істеуге рұқсат етіледі. Бірінші сабақта 10-11 сыныптар оқушылары 30 минут, ал екінші сабақта 20 минут компьютерде бола алады. Бірінші сабақ, екінші сабақ деп отырғанымыз мектепте көбіне парный, қатарынан 2 информатика пәні жүргізіледі. Үшіншіден, сабақты ұйымдастыру формалары ойластырылады. Өйткені компьютер сыныптарында орташа 10-12 компьютер орналастырылады. Осы уақытта оқушылардың саны 25-30 адамды құрайды. Компьютермен жұмыста жеке жұмыс тәртібі ойластырылады. Практикалық зертханалық сабақтарда өздеріңіз білесіздер, мектептегі сынып оқушылары 2 кішкене топшаға бөлінеді. Негізінен 10-12 оқушыны қамтиды. Электрондық курсты құру үрдісін үш кезеңге бөлуге болады. Ол курсты жобалау, курс үшін материалдарды әзірлеу, біртұтас программалық кешенге материалдардың құрастырылымы. Жобалаудың бастапқы негізгі кезеңі педагогикалық сценарийді өңдеу болып табылады. Яғни пән мұғалімі саладағы базалық білімнің бар немесе жоқтығын оқушылардың білім деңгейіне байланысты курс материалдарын қабылдау ерекшеліктерін жеке есепке алудың тиімді траекторияларына қажетті педагогикалық сценарийдің компоненттері дайындалып анықталуы керек. Мынадай қылып сызба түрінде де сценарий жасауға болады. Қай бөлімнен кейін не орындалатыны жалпы көрінісін біз көре аламыз. Технологиялық сценарий содан соң бұл жерде жасалады. Мұнда деңгейлер бойынша материалдар салынып, сонымен бірге көрсетілуі керек. Тиімді оқыту үшін электрондық курстың қандай компоненттер жасалатындығын, оның рұқсатының сипатын, дизайн бойынша авторлық тілектерін, материал бойынша кілтті сөз навигация құралын қосымшаға қажетті мультимедианы қамтиды. Курс үшін материалдарды дайындау, ол әртүрлі компоненттері, рұқсат әдісі, тағайындау тәуелсіз әртүрлі мәліметтері болуы мүмкін. Мысалы, нышандық дейді, оған мәтіндер сан кесте жатса, график түрінде суреттер, сызбалар, фотосурет, мультимедиаға анимация, аудио және бейне жазбалар жатады. Олардан тағайындау сабақтас ерекше, мәлімет сипатымен байланысты, жалпылама түрінде де әртүрлі компоненттерді даярлай алады. Мультимедианы құру бізде алдыңғы 4-ші дәрістен ұтпаса мультимедиаға біз жеке тоқталған болатын, біз мультимедиалық технологиялар деген бөлімдерді де қамтыдық. Мұнда дайындаған келесі мультимедиа қосымшалардың түрі қолданылады. Ол анимация, яғни динамикалық графика, әртүрлі динамикалық визуалды эффектілер, қимылдайтын суретте түспен ажырату, сызба, кесте элементтерін жеке әріптермен нақтылау деген сияқты негізін қолдану. Сіздер өздеріңіз өткенде әртүрлі Prezi-де, MS-де, PowerPoint-та анимацияларды пайдаланып жасадыңыздар. Видео дәріс жасаған кезде қолданған кездеріңіз болып, дәріс жасаған кезде өзіндік жұмыстар орындау барысында біз қолдандық. Аудио қосымша, аудио жазба, кейбір сызба, кесте, иллюстрациялар, мұғалімнің шағын монологты сөзі. Біз видео лекцияда сосын интерактивті тапсырмалар дайындау барысында аудио жазба жасадық. Я сұрақты аудио қылып қойып, ал жауабын таңдау мүмкіндігін қолданған болатынбыз. Бейне дәріс, курс авторы оқитын дәрістің бейне жазбасы, әдіснамалық тұрғыда оқылатын шағын көлемдегі дәріс 15 минуттан артық болмау қажет. Сіздер өздеріңіз Айспринг Суитте, КАМС, Тазия студияда, КАМС студияда бейне дәріс жасап
көрдік практикалық сабақта, бұл дағдылар қалыптасқан болатын. Мультимедиа курс компонентінің желісін құру, яғни электрондық курстың жергілікті модулдарын жасау үшін аспапты құралдарды таңдауда 2 жыл болуы мүмкін. Бірінші, программалауды автоматтандыру құралдарын қолдану. Екінші, жоғары деңгейдегі тікелей программалау тілдері. Бұл жұмыс жасау шеңберінде бірінші жолға жатқызуға болатын модул жүйесі. Модул жүйесін біз қазір қашықтан оқыту жағдайында, қазіргі пандемия кезінде біз оқу үрдісінде біздің университетімізде қолданылып отыр. Қазіргі таңда сіздер осы модул жүйесін қолданып отырсыздар. Желілік компонент құру, кіріспе сабақ курс жұмысын шолу мақсатымен жүргізіледі. Оның білім беру серверінде веб-бет жиынының түрінде орынды рәсімдейді. Кіріспе сабақта сіз сабақтың мазмұны, мақсаты, қандай бөлімдерді қамтиды, жалпы нәтижесінде неге, қандай құзыреттілік қалыптасады, сонымен танысасыңдар. Жеке жұмыс консультация әрбір оқушының ерекшеліктерін негізге алады. Әртүрлі формаларда жүргізіледі. Қашықтықтан конференция, электрондық почта арқылы құрылымды өңдеу, қашықтықтан хат алмасу, мәселелерді талқылауда жұмыс тәртібін талап етеді. Чат сабақ нақты уақытта жүргізіледі, күнделікті сабақ кестесін талап етеді. Және алдағы уақытта да оны қолдануға, талдауға жазу мүмкіндігі бар. Веб-сабақ көптеген нұсқалардың жиыны, веб-квест негізінде қашықтықтан сабақ арнайы дайындалып тақырып бойынша сілтеме жіберіліп отыр. Қазіргі қарап отырсаңыздар, сіздер конференция, семинар, вебинар, форум, іскерлік ойындар, шеберлік классы, мастер-класс, неше түрлі тренингтер қазір апталық өтіп жатыр. Соған байланысты осы оқу түрінің формасының түрлерін біз қолданып отырық. Модул жүйесінің өзіне бірнеше бөліктер біріктіреді. Сайтты басқару жүйесі, оқытуды басқару жүйесі және виртуалды оқыту ортасы. Сайтты басқару жүйесі сіз білесіз. Осы сайтты басқару отырған администратор, программист өздеріңіздің даже әрбір топтың тізімінде бақылап қадағылап отырған бізде администратор, программист, дизайнер деген командалар тұр. Оқытуды басқару жүйесі, яғни кім басқарады бізде? Оқу бөлімі басқарады. Деканат басқарады, кафедра басқарады. Және виртуалды оқыту ортасы өздеріңіз көріп отырғандай, бізде күнделікті сабақ кестесі және сабақтың құрылымы шығып тұр. Яғни практикалық сабақта, дәріс сабағы, зертханалық сабағы, видео лекцияны қарауға болады, немесе толық мәтінмен танысуға болады, тестке жауап беруге болады, немесе форумға шығауға болады, қосымша жаңағы сілтемелерді көруге болады, әдебиетпен танысуға болады дегендей. Бүгінгі дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Осы сұрақтарға жауап бересіздер. Тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.